Қымбатты көрермен, біздің биіміз сіздерге күлкілі көрінуі мүмкін, бірақ билеу адамды бақытты етеді. Иә, көңіл күйіңіз жабыраңқы болса, сіз де билеп алыңыз. Ауа райының өзгерісіне, біреудің көз қарасына, тіпті шаршаңқылықты елемеңіз, билей беріңіз. Кезекте би сабағы, сіздер де билеңіздер. Қайырлы таң. Бүгінгі біздің үйренетін биіміз буын биі қара жорға. Бірінші қимыл, иық қимылдары. Алдыға артқа кезек-кезек қимылдатамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаңға. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Қолымызды қоссақ болады. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі қимылымыз жалын. Қолымызды алдыға шығарып, кезек-кезек ашамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі қимылымыз сәндену. Қолымыздағы әшекейлермен құлағымыздағы сырғаны көрсетуді білдіреді. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі қимылымыз аяқ қимылдары. Оң аяғымызға отыра келе, сол аяғымызды ауыстыра өкшеге қоямыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Қолымызды қосамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ал енді осы қимылдарды қосып, ұлттық костюммен биімізді көрсетейік. Қара жорға болмаса, биден сәне келер ме? Қос өте көйлек кимесе, қыздың сәне келер ме? Ал кәнеке жолдастар, біреу ұшып той бастар. Той дегенде дейді екен, домалайды қубастар. Ал халайық билеңдер, билеңіздер сүйене, басыңыздар шаттанып, қара жорға биіне. Қоссын барлық делебе, қан тарасын денеге. Қара жорға болмаса, бидің сәні келер ме? Қара жорға ойнаңдар, қой десе де қоймаңдар. Қос жүректің